Мен Шағалалы ауылы жоғары агротехникалық колледжінің есеп және аудит мамандығы бойынша үшінші курс студенті Русланбекқызы Ақеркемін. Болашақ мамандығым – бухгалтер. Бухгалтер – экономика және қаржы саласындағы ең сұранысқа ие мамандық. Кез келген, тіпті шағын компания болсын, бухгалтер лауазымы қажет. Бухгалтер қызметкерлердің жалақысын, салықтық төлемдерді, тауар бағасын анықтап, тапсырыс берушілер мен орындаушылар арасындағы есепті жүргізеді. Сонымен қатар жеке кәсіпкерлікпен де айналысуға болады. Менің мамандығым әр қилы, әмбебап мамандық деп білемін. Студенттік уақыт – қайталанбайтын кезең. Колледждегі өмір өте қызықты. Колледжіміздің қоғамдық, спорттық өміріне қатысу, дарынды балалармен қатар жүру мен үшін үлкен құрмет. Жетістіктерімнің қатарын «Мамандықтар әлемін ашамыз» республикалық форумы мен облыстық іріктеу кезеңіне қатысқанымнан бастағым келіп отыр. Мен колледждің жастар ұйымының қатарында жүріп, студенттеріміздің қоғамдық өмірін белсенді өткізуіне қол ұшын тигіземін. Кітап – адам досы, кітапхана – рухани қазына оқырмандар клубының мүшесімін. Сонымен қатар колледжіміздің тілдер, тарих, ақпараттық жүйе бөлімдерінің іс-шараларына қызыға қатысамын. Шынықсаң, шымыр боласың дей отырып, волейбол, футбол және тоғызқұмалақ командаларымен аудандық, облыстық, республикалық сайыстарында атсалысамын. Қазақ қызының сұлулығына сын болатын сайыс, «Көктем аруы», «Зеренді аруы» атты байқауларда өз бағамды сынадым. Колледж бастауымен жыл сайын өткізілетін «Донор Сепенс» қайырымдылық қозғалысына белсене қатысып, балалар үйіне өз көмегімізді көрсеттік. 2022-2023 жылдары облыстық WorldSkills чемпионатына қатыса отырып, мен өзімнің кәсіби шеберлігімді шыңдадым. Болашақтың жарқын жалауын көтеретін жастар қатарында болу үшін еңбектенемін, өз күшіме нық сенемін.